Шетелдегі қазақ балалары Бурабайда демалып жатыр. Биыл үшінші жыл ұйымдастырылған этнолагерлерге 7 мемлекеттен 250-ден астам бала келген. Оларға қазақтың салт-дәстүрлері көрсетіліп, ұлттық ойындары насихатталады. Демалуға келген баланың бәрі түрлі байқаудың жүлдегерлері. Өнерлі өрендер бос уақытында осылай домбыра тартып, ән айтады. Оқушылардың дені Ресей, Өзбекстан мен Монголиядан келген. Бурабайдағы осы лагер маған өте қатты ұнады. Мені таңғалдырғандары, бұда ешқандай шектеу жоқ. Не қалайсың, соның бәрін істей аласың. Тамақтары да әдемі, және бөлмелері де жатақханасында барлық жағдай жасалынған. Қазақ даласына алғаш қадам басқан оқушылар таңданысын жасырмайды. Тіпті кейбірі атамекенді аңсап келгенін айтады. Қазір балғындар өзара достасып алған. Болашақта осы достықтарын үзбей араласып тұруға ниетті. Атамекеніме келгеніме өте қуаныштымын. Отандастар қорына да үлкен рахметімізді айтамыз. Барлық балалар өте қуанышты лагерге келгеніне. Демалыс уақытында оқушыларға түрлі сабақ ұйымдастырылады. Әсіресе Қазақстан тарихына баса көңіл бөлініп отыр. Оған балалардың қызығушылығы мен құлшынысы да зор дейді мамандар. Балаларға қазақы салт-дәстүрлерді, әдет-ғұрыптарды үйретеміз. Және ұлттық ойындар, садақ ату, асық ойнау деген сияқты ойындар өтіледі. Атпен серуенге барады, балалар аттың үстіне мініп, одан кейін осы керемет Бурабайдың табиғатына экскурсияға шығатын болады. Жалпы этникалық қазақ балаларын қолдау тек осымен ғана шектелмейді. Жыл сайын ғылым және жоғары білім министрлігі тарапынан өзге мемлекеттердегі қандастарымызға атамекенде білім алу үшін 3000-ға жуық грант бөлінеді. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет.